Ауылды дамытамыз десек, ауылда ел бесігі қыламыз десек, ауыл жастарының жағдайын дұрыстауымыз керек. Бұл туралы ауыл жастарының республикалық форумында айтылды. Шара ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының ұйымдастыруымен биыл осымен екінші рет өтіп отыр. Форумда тағы нендей мәселелер көтерілді? Әріптесім Зайнұр Байжігіт қазір тікелей эфирде айтып беруге дайын тұр. Зайнұр, қайырлы күн. Жалпы Қазақстан халқының 40%-тен астамы ауылда тұрады. Ауыл жастардың қашатын емес, керісінше асығатын мекені болу үшін не істемек керек? Форумға қатысушылардың осы тарапта қандай да бір ұсыныстары бар ма? Қайырлы күн, Динара. Форумға жиналғандар дипломмен ауылға бағдарламасы жастарды ауылда ұстап тұруға аса ықпал еткен жоқ. Жас мамандарды ауылға жаппай тарту үшін сол қаражатты оқуына бағыттаған жөн дейді. Яғни дипломмен ауылға бағдарламасы арқылы жоғары оқу орнында білім алғандар туған ауылына қайта оралса, бір жолға көтерме жәрдемақы төлеудің қажеті болмайды. Сонымен қатар баспана мәселесі де шешілер еді деп санайды. Осы ауыл жастарының мәселесіне қатысты ауыл партиясының жастар қанатының мүшесі Аман Әмірхановтан сұхбат алмақпыз. Қайырлы күн, Аман Әмірханов. Жалпы осы жастар, ауылдағы жастардың мәселесіне қатысты қандай проблемаларды көтердіңіздер? Сол жөнінде тарқатып айтып берсеңіз. Жақсы, саламатсыздар ма? Бір аңғарғаным, құрметті жастар, қазіргі таңда жастарымыз оңай жолмен ақша табуға бейімделіп бара жатыр. Оның ішінде интернет-маркетинг, шоу-бизнес деген сынды. Бұның себебі жалақының аздығы және де қазіргі таңда жұмыста тұру үшін жұмыс өтілімі, яғни стаж сұралуында. Ал жаңадан оқу бітірген жастарда стаж қайдан болсын? Осы мәселені көтердік, осы мәселе тезірек шешілсе деген ойдамыз. Жалпы осы мәселені шешу үшін қандай ұсыныстарыңыз бар? Ұсынысымыз дипломмен ауылға бағдарламасын дамытсақ, оны армен қарай күшетсек, осындай ұсынысымыз бар. Рахмет. Жалпы сонымен қатар форумға қатысушылар атқару комитетінің жаңа құрамын мақұлдап, жастар қанатының төрағасын сайлады. Сондағы ауыл жастарының екінші республикалық форумның екінші бөлімде хабар агенттігінің тележүргізушісі ауыл партиясының мүшесі Зейін Әліпбектің қатысуымен семинар өтеді. Мұнда партия мен бұқаралық ақпарат құралдарының өзара байланысы туралы кеңінен әңгіленеді.